Сәлеметсіздер ме оқушылар, Қазақстан тарихы пәні 8-ші сынып. Тарау тақырыбы 20-ші ғасырдың басындағы Қазақстан. Сабақтың тақырыбы Қазақстандағы 1916 жылғы ұлт азаттық қозғалыс. Сабақтың мақсаты 20-ші ғасырдың басындағы Қазақстандағы қоғамдық саяси процестерге баға беру. 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілістің тарихи маңызын анықтау және тұлғалардың рөліне баға беру. Сабақтың зерттеу сұрағы. 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс неліктен бүкіл халықтық сипат алды? 1916 жылғы көтеріліс басып жаншылды. Көтерілістің жекеленген ошақтары мен кейбір аудандар қарсылық тоқтатқан жоқ. Көтеріліс кезінде қазақ ауылының әлеуметтік-экономикалық жағдайы күрт нашарлады. Жазалаушылар ондаған қазақ ауылдарын жойып жіберді. Бейбіт тұрғындар қатал қуғын-сүргінге ұшырады. Көтерілісшілердің бір бөлігі Қытай мен Моңғолия аумағына қоныс аударуға мәжбүр болды. Жалпы алғанда, бұл жылдары Ресей империясындағы қазақтардың саны 600 мың адамға қысқарды. Жеңіске ұшырағанына қарамастан, 1916 жылғы көтеріліс қазақ халқының ұлттық сана-сезімінің өсе түскендігін айқын көрсетті. Жеке ұлттық мемлекет құру тәжірибесі артты. 1916 жылдың жазында мемлекеттік думаның жекелеген фракцияларының мүшелері қазақ халқын тыл жұмыстарына шақыру процесінде заң бұзушылықтарға назар аударуға тырысты. Бұл мәселені Александр Каренский бірнеше рет көтерді. Ақпан революциясынан кейін ғана бұрынғы министрлердің заңға қарсы іс-қимылдарын тергеу жөніндегі төтенше тергеу комиссиясы құрылды. Көтерілістің сипаты ұлт азаттық, отаршылдыққа, империализмге қарсы болды. Көтерілістің жеңілу себептері ұйымдасудың әлсіздігі, көтерілістің стихиялы болуы, ортақ іс-әрекет жоспарларының ауызбіршіліктің болмауы, көтерілісшілердің нашар қарулануы. Орыс жазушысы Соболев бұл аңыздар мен ертегілерден шыққан ерекше әскер болды. Ауыл ұсталарының қолынан шыққан найзалар, қылыштар, шиті мылтықтар, садақтар мен жебелермен қаруланған деп жазды. Амангелді Имановқа қарсы қазақтардың тұрақты бөлімдері жіберілді. Тек генерал-губернатор Куропаткин бекіткен сот үкімдері бойынша Түркістан өлкесінде 1917 жылдың 1 ақпанында 347 адам өлім жазасына, 168 адам каторгалық жұмыстарға, 129 адам түрмеге қамалды. Көтерілісшілер ешбір сотсыз, тергеусіз, жазалаушылар мен қоныс аударушылар селоларының тұрғындарына жасақталған отрядтардың қолынан қаза тапты. Көтерілістің тарихи маңызы ұлттық сана-сезім өсті. Ұлттық мүдделерді ұғынып, саяси белсенділік артты. Патша самодержавиясына қарсы қарулы күрес мектебінен өтіп, шыңдалды. 1916 жылғы көтеріліс қазақ халқының көп ғасырлық ұлт азаттық қозғалысы тарихында ерекше орын алады. Империализм мен бірінші дүниежүзілік соғыс жағдайында Амангелді Иманов және басқа да көтеріліс басшылары халықты тәуелсіздік үшін күреске үндеді. Көтеріліс Кенесары Қасымұлы қозғалысынан кейінгі қазақ даласының кең байтақ өлкесін түгел қамтыған бүкіл халықтық сипат алды. Қазақтарға қарсы тұрудың бір тәсілі Қытайға қоныс аудару болды. Қыркүйек пен қазан айының басында барлық жағынан жазалаушы отрядтар басып алған жетісу көтерілісшілерінің бір бөлігі қиян-кескі шайқастармен шегінуге, батыс Қытайға кетуге мәжбүр болды. Жаппай қамауға алынды, әскери соттар жұмыс істеп тұрды. Жазалаушылар бейбіт тұрғындарды қуғын-сүргінге ұшыратып, ондаған қазақ ауылдарын жойып жіберді. Қытайға 300 мыңнан астам қазақ пен қырғыз қоныс аударуға мәжбүр болды. Олардың жаңа қоныстағы өмірлері қиын болды. Көтерілістің басқа да салдары болды. Қазақ халқының санының азаюы. Әртүрлі мәліметтер бойынша олардың саны 500-600 мың адамға азайды. Қазақ зиялылары жікке бөлінді. Көтеріліске қатысқан революциялық зиялы қауым өкілдері либералдарға емес, халыққа жақын болып шықты. Либерал-демократиялық интеллигенция өкілдері ақылмен мәмілеге келу тактикасын ұсынғандықтан халықтан алшақтады. Дегенмен, олар тыл жұмысына шақырылғандарға қолдан келген көмектің бәрін жасады. Халыққа ешқандай сатқындық жасаған жоқ. Революциялық зиялы қауым өкілдері
алаш либералды қозғалысына балама іздей бастады және олардың көпшілігі большевиктік социалистерді қолдап, кеңес өкіметін орнатуға Амангелді Иманов, Алиби Жангелдин, Сейтқали Мендешев, Тоқаш Бокин және басқалар қатысты. Келесі тапсырмаларды орындайық. Идеал әдісін қолдана отырып, игерілген материалға талдау жасаңыз. Тексерейік. Келесі тапсырма, бейне жазбаны қарап, патша, содан кейін уақытша үкімет Қазақстан аумағынан Қытайға кеткен қазақтардың оралуына неліктен қызығушылық танытпаған анықтаңыз. Келесі сұрақтарға жауап берейік. 1916 жылғы Жетісудағы ұлт азаттық көтеріліс жетекшілерінің қайсысы уланып, түрмеде қайтыс болды? 1916 жылғы Жетісудағы ұлт азаттық көтеріліс жетекшілерінің қайсысы Боралдай асуында дарға асылды? Торғай облысындағы 1916 жылғы көтеріліс жетекшілерінің қайсысы кеңес билігін орнатуда үлкен рөл атқарды? 1916 жылғы Жетісудағы көтеріліс жетекшілерінің қайсысы кеңес билігін орнатуда үлкен рөл атқарды? Жауаптарымызды тексерейік. Сабақтағы өз жетістіктеріңізді бағалаңыз. Назарларыңызға қосымша ресурстар мен сілтемелер ұсынылады. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар!